Батыр туғанда картинасы. Авторы Табысбек Толқын. Материалы кенеп. Техникасы майлы бояу. Көлемі биіктігі 97, ені 178 сантиметр. Мерзімделуі 2022 жыл. Картинада болашақ бала батырның жарық дүниеге келуі бейнеленген. Еділ жағасындағы қазақ ұлыстарының қоныстанған сәтінде сәбидің өмірге келуін жалғыз әкесі емес күллі қауым болып тойлауда. Ол кезде халықтың саны аз болғандықтан туылған балаға батыр келді. Халық үмітін арқалар азамат келді деп ақсарбас атап бүкіл ел қуанатын болған. Туындыда нәрестемен бірге күллі аң-құс өсімдіктердің қайда жаңғыруын көрсеткен. Сонымен қатар суретте қазақтың жеті қазынасы толық баяндалған.